Фармация комитеті бұрынғы төрағасының міндетін атқарған Лариса Паққа қатысты қылмыстық істі тергегендердің өзі күдікті болып қалды. Тергеу жедел тобы 2017 жылдан бастап 2018 жылға дейін аталған істі қараған еді. Кейіннен қылмыс құрамының болмауына байланысты тергеу тоқтатылған. Ал 2019 жылдың 6 шілдесінде Лариса Пақ қайтыс болды. 2020 жылдың 7 желтоқсанында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Лариса Пақ толық ақталғанын хабарлаған болатын. Лариса Паққа қатысты. Қылмыстық істі тергеуге қатысқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының бұрынғы қызметкерлерінің рұқсат етілмеген тергеу әдістерін қолдану фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі таратылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының құқықтық мұрагері ретінде Лариса Пактың туыстарына қайғырып көңіл айтады. Және келтірілген зиян үшін ресми түрде кешірім сұрайды.